Nazarlarınızga Kazinforum'nun ekskluziv jaŋылыктарына шолууду ұсынамыз. Бүгін Наурызнаманың бастауы болып есептелетін амал мерекесі. Kazinforum амал күнінде кім-кімге барып көрісуі керегі туралы мәлімет ұсынды. Елімізде ұлыс мерекесін жаңа форматта тойлау үшін 14 мен 23 Наурыз күндері Наурызнама 10 күндігі деп жарияланды. Осы Наурызнаманың алғашқы күні батыс өңірлерде сақталып қалған, жылдан жылға аясы кеңейіп келе жатқан амал күніне дөп келді. Амал күні неге дәл 14-ші наурызда тойланады? Тілшіміз Есімжан Нақтыбай бұл сұрақты маңғыстаулық өлкетанушы Алқажан Еділханға қойды. Маманның айтуынша, жалпы амал мерекесін кезіндегі ел көсемдері Қазақ жазирасында қоныстанған халықтың ынтымағын сетінетпей, бірлігін мызғытпай ұстап тұру үшін айналымға енгізген. Алыс жақын ағайын бір-бірінің амандығын біліп, бір-біріне қарайласып тұру үшін көрісу ғұрпы пайда болған. Маңғыстаудағы Отпан тауда бірлік отын жағу рәсімі өтті. Адай ата Отпан тауда мерекелік іс-шаралар басталып, амал алашқа ортақ мереке шарасына еліміздің өзге өңірлерінен бөлек Өзбекстан, Түркиядан меймандар келіп қатысып жатыр. Отпан тауда дәстүрлі мереке жалғасын тауып келеді. Бұл шарада 300-дің басы қосылады. Биыл бұған мұңал ата ұрпақтары жауапты болды. Енді алау Қосай ата ұрпақтарына табысталады. Күндіз спорт ойындарынан басталған жарыстардың соңы мерекеге ұласып, бүгін шара амал мерекесімен жалғасты. Көпшіліктің қатысуымен өтетін мереке елдің бірлігін нығайтуға бағытталған. Өткен жылдың алғашқы 8 айында Қазақстан Үндістанға 263,5 мың тонна кішекі мұнай мен мұнай өнімдерін экспорттаған. Бұл 2022 жылдың 8 айындағы көрсеткіштен 5,6 есе төмен, ал Үндістаннан Қазақстанға келетін смартфондар азайған. C5 Plus Үндістан форматы Үндістанға не береді? Бұл форматтағы Қазақстанның рөлі қандай? Осы және өзге сұрақтардың жауабын Қазақстан мен Үндістан арасындағы ынтымақтастықтың экономикалық және стратегиялық аспектілері, екі жақты қарым-қатынасты дамыту перспективалары мен әріптестік әлеуетіне қатысты негізгі мәселелерді Үндістанның Қазақстандағы елшісі Нагендра Прасад өз сұхбатында тарқатты. Материалдардың толық нұсқасын Kazinforum сайтынан оқи аласыз. Сондай-ақ өзекті ақпарат пен тұшымды сараптаманы Kazinforum мобильді қосымшасынан танысуға болады.